Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз сендермен GTA 5 ойын ойнаймыз, достар. Қараңдар, яғни біз бүгін кішігірім челлендж, яғни мынандай жерлерден өтуіміз керек. Бізге түрлі-түрлі машиналар. Ай, мынаны қараңдар, екінші орынға түсіп қалдым мен. Ай, алдымыздан шар шығып қалды ғой біздің. Екінші орындамын қазір. Ай, бірінші орын болдық мына жерде. У-ху-ху, бірінші орын болдық. Енді мына машина шықты. Мынау қандай машина? Ба деймін, ана орманда жүретін машиналар болады ғой, сондай сияқты. Алдымыздан машина шығады қазір біздің. Қайсысы мықты екен? А! Қалай ұшырып жібердік ананы? Мына шарды да ұшырып жібердік. Мықты екен мынау. Бірінші орында тұрмын мен. Кішігірім челлендж бұл, достар, қараңдар. Біз мынау қандай машина? Сап сары машина екен, НН-дікіндей. О, қараңдар. Мынау 1950-60 жылдар болатын машина сияқты ғой, а? Кинодан көреміз. Ай, мені ұшырып жіберді. О, бірақ алдым мен түсті ме? По-любому бірінші орында тұрмын. Анау маған жету үшін әлі бір айналып келу керек. Сондықтан барынша жылдамдықты асырып ойнаймыз, достар. Кішігірім челлендж. Видеоның соңына дейін көріңдер. Өте қызық видео болды, достар. Енді қандай машинаға айналамыз? О, тағы да сары машина. Мынау зор машина. Неге ұқсайды? Атын білмейді екен мына машинаның. Бірақ артынан қарасаң, BMW-ға ұқсайды. О, анадан бірдей болдық анамен, по идее. Так, енді қандай машина болады? А, о, мына КамАЗды қараңдар. Алды үш бұрыш. Ананы соғып тоқтатып кетсем болады енді мен. Оған жаңағыдай мықты машина келеді, бірақ менікі одан да мықты. Соны барып соғып кетеміз қазір. А, міне келе жатыр екен. Әне, қараңдар, ұшырып жібердім мен ана машинаны. У, суға түсті анау. Ха-ха, маған бас келе алмайсың, ей. О, мына жақтан мынау да келе жатыр. Ай, не істеді, өтіп кеттік па? Ұттық біздер, достар, по идее. Енді екінші жақ, дәл сол КамАЗ тағы да. Алдымыздан қандай машина шығады екен енді? О, міне, о, ананы қараңдар, ұшырып жібердім. Қалай ұшырып жібердім ананы? Біздің КамАЗ мықты болып тұр, по идее, мына жерде ше. Мына жақта тағы бір машина келе жатыр. Оны да ұшырып жібердік, өйткені біз жеңіске жеттік жаңа. Енді, о, мына машинаны қараңдар, озып кеттім анадан. Соғып түсіріп тастауымыз керек ананы. Анау да бізді түсірмекші. Онлайн ойнап жатырмыз, достар, сондықтан мынау да мені соғып жатыр, қараңдар. Мә саған, ей! Менен озып кетемін деп ойлап жатыр мынау, бірақ мен бәрібір мықты машинамен келе жатырмын мына жерде. Ай, өзім түсіп кеттім ғой. Мен ананы түсіремін деп өзім түсіп кеттім, қараңдар. Енді анаған жетіп алуым керек. Озып кетті анау, по идее. Оз, ай, тура менікіндей КамАЗбен шыққан екен ғой. Е, мынау қандай машина? Газельге ұқсайды екен мынау, ә? Газельге ұқсайды, қараңдар. Өте зор машина, қызық машина екен мынау. Анау жаңағы КамАЗ емес па? Мені күтіп жүр ана. Ай, мені күткенің осы болды ма сенің? Өзің түсіп кеттің мені түсірем деп. Енді менен көреді бұлар енді. О, мотоцикл. А, мотоцикл қиын енді, бірақ алдап өтіп кетсек болады біз алдынан. Міне, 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 КамАЗ келе жатыр. Ай, қалай ұшып кеттім мен мына жерге? Ай, өлдік, қараңдар, судың астынан. Міне жүр КамАЗ. Неге айналды анау? О, жаңағыдай машинаға айналған екен ғой. Бірақ енді мен суға түспеймін. Ей, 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 артымнан келіп соқпа, ей! Артымнан келіп соғады, соғады екен, ей. Енді қандай машинаға айналамыз? Аха. Мынау саяхатқа шыққан кездегі машина емес па мынау? Киноларда көретін едік. Мынау келді, мынау да. Бұл да басқа машинаға айналады. Мені соғып жүре мынау. Ей, мынау. Бері келші сен, бері. Ей, қаяққа қаштың, бері кел. Қашты анау менен. Бері кел сен. Ай, мә саған. Мен сені ұшырып жүрмін, ей. Мә саған. Ур, өзі түсіп кетті. Менімен ерегіспеңдер, мен барлығын жеңемін мына жерде. О, зор машиналар, достар, қалай? Не деген машиналар шығарып жатыр маған. Мотоциклмен де жүрдік, Ламборджинимен де жүрдік. Мынау тағы да шықты алдымнан. Ол ар жаққа қарап кетіп бара жатыр, сондықтан мені соққан жоқ. Біз әлі бірінші орында кетіп бара жатырмын, достармен. Барынша қолдаңдар, ойын қалай жүріп жатыр. Соны комментарийға жаза кетіңдер, достар, өз ойларыңды міндетті түрде жаза кетіңдер. Енді қандай машина? Охо, мынау киноларда болатын не деген машиналар, өте қызық машиналар екен мынау, ә? Алды үшбұрыш, мә саған. КамАЗды ұшырып жібердім, қараңдар, жаңа мен мінген газель еді ғой мынау. Осында суға түсіріп кетейік бірдеңе қылып, мә саған. Аха, түсіріп жібердік ананы. Хиху, мынау не деген қызық ойын, ә? Өте қызық челлендж болып жатыр деп ойлаймын. Алдымнан тағы шығып келе жатыр, мына жақта тағы біреуі. Е, мә саған. Бұнікі Розби ма бірдеңе екен, е? Менде мықты машина болып тұр, по-любому алды үшбұрыш, шүкір. Тағы бір машинаға айналамыз енді. А, не мынау, қандай машина? Парамедик дейді. А, не емес па ана, скорый емес па? Скорыйлар осындай машинамен жүретін еді, по идее. Скорый екен. Мынаған тимеуіміз керек. О, мына жақта мынау мотоциклмен келе жатыр екен. Түсіріп жібердік оны суға. Біз үлкен кеменің ішінде жарысып жүрміз, по идее. Мынау тағы да келе жатыр. Е, мә саған. Шыққаның сол болса, мә саған. Түспей қалды анау. Құтылып кетті менен. Енді неге айналдық? О, жаңағыдай машина мынау. Алды үшбұрыш. Любойын түсіріп кетемін мына мен енді. Любойын түсіріп кетеміз. Так, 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 так. Алдымыздан машина шығып жатқан жоқ қазірше. Жаңа бірінші осы машинамен жүрген едік. Тағы да осы машинаны беріп тұр бізге. Мә саған, ей. Анаған біздікіндей қара машинаны берген екен. Жеңдік па, не істедік біз? Машина өзгермеді. Қызыл точкамен көрсетіп қойған бізге қай жақпен жүретінімізді. Сол межеге дейін жетуіміз керек біздер. Мына жақта бір машина келе жатыр. Соғайықшы соны. Ей! Ананы доминоға жабыстырып кеттік. Шарға жабыстырып кеттім мен ананы. Аха, машинамыз тағы өзгерді. Болды ау деймін, достар, иә? Жаңағы бірінші шыққан машиналар шығып жатыр мына жерде. Бұдан басқа машина шықпайтын сияқты. Сол басындағы машиналарды қайта көрсетіп жатыр бізге. Бірінші орын болып аяқтадым мен, достар, короче. Сондықтан барынша каналды қолдап кетсеңдер, алдағы уақытта бұдан да қызық видеолар шығаратын боламыз. Жаңағыдай газель берді маған тағы да. О, мынау менімен соғыспақшы. Айналдырып жіберді. Мынау мені құлатып жатыр ғой. Бергеш сен, мынау. Мынау мені құлатып тастады ғой. Мына қандай газель? Бір түрлі газель мынау. Анадан қашпасақ бізді алдындағы үшкір нәрсемен. О, мына соғып жатыр артынан не? О, жаман соғады ғой мынау. О, қалмайды еще. Қазір мен оздым ғой сенен, по идее, короче. Қазір тағы басқа бір машинаға айналып алайын. Сенің аузыңды айырамыз. О, міне. БМВ мініп алдым, сенікі скорый айналайын. Маған жете аласың ба енді? Жете алмайсың. Жете алмайды маған енді, короче. Так, достар, осымен ойынды аяқтайтын сияқтымыз, өйткені жаңағы басындағы машиналар келіп жатыр. Сондықтан ойынды аяқтай салайық. Каналға жазылып, міндетті түрде лайктарың баса кетіңдер. Қараңдар, мен жеңдім, короче. Сау саламатта болыңдар, достар, келесі кездескенше.